Бізді бәрі ұмытып кеткендей дейді қалаланған Мирный ауылының тұрғындары. Ондағы көшелердегі шұңқырлар ерген қар мен жаңбыр суына толып жер үйлердің айналасында жүріп тұру күрделене түскен. Жылда осындай лай батпақпен алысып әбден мазамыз кетті деген жұрт арна тілшілерін ауылдарына шақырып базыналарын айтты. Мына көлем үлкен едәуір жерді алып жатқан батпақты жергілікті тұрғындар өз араларында мысқылдап мұхит деп атап кеткен. Бұл автобус аялдамасы орнатылған Комаров пен Сафонов көшелерінің қиылысы. Қар еріп жаңбыр жауғанда қайталана беретін осы бір көңілсіз көрініс көпшілікті мезетіп болған. Мұндағы ойдым-ойдым жер мен шұңқырлар жыл сайын осылай лай батпаққа толып кетеді. Ашынған халық не істерін білмей, құзырлы органдарға жүгінгендермен жауаптылар әне міне жөндейміз деп жалтара беретінін айтады. Сондай ақ бұл жердегі жұртшылық өздерін мазалайтын тағы да бір қатар проблема бар екенін айтты. Пишем уже давно, говорим уже давно про этот океан. Комаров көшесінде тұрамын. Осы мұхитымыз туралы айтатын болсақ, бұрыннан бері бұл туралы айтып та жазып та келеміз. Үш жылдай уақыт бұрын әкіммен кездесуден кейін Сафонов көшесін аздап ретке келтіргендей болған. Ал одан бері іркіліп қалған лас судың бәрі біздің көшеге қарай ағады. Сондай-ақ Целиная көшесінің бойында саяжайлар алабын құрайтын бау-бақша қоғамы бар. Сондағы жол үстінде жоғары кернеулі 6000 вольтты қисайған электр бағаны тұр. Оның қауіптілігін айтсақ та сөзімізді елеп ескеріп жатқан ешкім жоқ. Светлана Ешагина туғаннан бері осы шағын ауданда тұрып келеді. Айтуынша 90-шы жылдардан бері бұл көше күрделі жөндеу көрмеген. Ал одан бері қаншама уақыт өтті. Но с тех пор... Сол 1993 жылы жолды жөндеп берген соң қайтадан дұрыстап ретке келтірмеді. Қайта барып, кімге айтсақ та еш нәтиже жоқ. Лай батпақпен мына шұңқырлардан шаршадық. Мостовая мен Сафонов көшелері батпақтан бір арылмады. Кейде көшеде жарық та болмайды. Бейберекет қосып өшіре салады. Балалар мектепке барады, кештетіп қайтатындар да бар. Соларды уайымдап, әрдайым қорқып отырамыз. Бейтаныстар, маскүнемдер, ұрық қарылар көп. Бұл күнде жол үстіндегі шұрық тесік пен шұңқырлар лай батпаққа айналып, көпшілік қар мен жаңбыр суынан зардап шегуде. У нас постоянно лужа перед двором. Көшедегі судың бәрі менің аулама құйылып, бау-бақшаны басуда. Бұл жер ойыс болғандықтан лас су осында тұнып қала береді. Жол жиегін бөгіп, су өтпеу үшін қолдан келгеннің бәрін жасаймын. Енді бұл жағдайда қордаланған мәселені жауаптылар қолға алып, тиісті шара қолданса ғой дейміз. 15 жыл осында тұрамын. Жылда осы жайт қайталана береді. Тек шұңқырларды тегістейтін кішігірім жөндеу жұмыстарын жүргізген болады да қояды. Бүгінде қала ішінде проблема туындаған аумақтарда коммуналдық қызмет қарбалас жұмысқа кіріскен. Олар жиналған суды шығарумен айналысуда. Ал көшелерді жарықтандыру мәселесі бойынша қала әкімі тұрғындармен кездесуінде былай деген еді. Мәселені много жалуются, особенно... Тұрғындар көшелерді жарықтандыру мәселесі бойынша көп шағымданды. Әсіресе мектеп, ауруханалар мен тротуарларға керек деседі. Осындай көпшілік ұсынысын ескеріп, біз көшелердегі 90% электр шамдарын жаңаладық. Бұл жұмысты тұрғындар өтініші бойынша қаланың шет аудандарында да жүргіземіз. Мирный ауылының тұрғындарына да көп ұзамай жолдары жөнделетініне сенуге болады. Қала әкімі айтқандай, бір уақытта барлық көшелерде жөндеу жұмыстарын жүргізу мүмкін емес. К сожалению, у нас есть такие... Өкініш бұрай, бізде қаланың шеткі аумақтарында құм тас себу керек жерлер бар. Барлығын бірдей асфальттау мүмкін емес болса да, бұл мәселені қолға алып біртіндеп жөндейміз. Бұл жерде мәселе тек жолдарға асфальт қойып, ретке келтіруде ғана емес, көше бойына нөсер кәріздерін орнату керектігіне қатысты. Арай Нұрметоллақызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.